Сан есім, имя числительное. Заттың санын, ретін, мөлшерін білдіретін сөз табын сан есім деп атайды. Имя числительное обозначает количество, порядок предметов. Отвечает на вопросы қанша, неше, сколько, нешінші, который. Тұлғасына қарай, негізгі: екі, төрт, 50, 40. Туынды: бірінші, екеу, 50-дей. Құрамына қарай, дара: бір, 10, 100, мың. Күрделі: 15, 500, 50 мың. Мағынасына қарай, есептік: бір, 10, 100, мың. Реттік: бірінші, 100-ші. Жинақтық: біреу, екеу, бесеу. Топтау: оннан, мыңнан, екіден. Болжалдық: бірер, 50-дей, 100-ден. Бөлшектік: үштен бір, оннан екі.